практикалық материалдарға келгенде енді ғылыми зерттеу жұмысына арналған тақырыптар, ғылыми зерттеу жұмысқа қойылатын талаптар, безендіру ережелері, ғылыми жобаға қосымша тіркейтін құжаттар, кестелер, суреттер және диаграмма. Міне осының барлығы біздің ғылыми жобада рет-ретімен анық та нақтыланып жазылу керек. Енді ерекшелік курстың қорытындысына келетін болсақ, курс оқушылардың қалыптасқан дағдыларын тәжірибеде қолдануға мүмкіндік беретін, сонымен бірге мәселелерді талқылау бойынша топқа бірлескен жұмыс, сынақтық зерттеу қызметтерін нәтижелерін ұсыну, дербес жоспарлау, әрекетті бағалау әдістерін әзірлеу, рефлексия, мектеп оқушыларына зерттеушілік дағдыларды үйретудің нәтижелері, зерттеуге деген көзқарастың бағалау, сауалнамалар мен жұмыс бойындағы есептеулер арқылы анықталады. Бұл зерттеу дағдыларының қалыптастыру, білім берудің іргелі сипатын қолдайтын, соған байланысты жаңашылдығы, жобалық дағдылары қалыптастыру, білім беру заманауи болуына, оқушылардың қоршаған дүниенің тез өзгеретін өзгерістеріне бейімделуге мүмкіндік береді. Ғылыми зерттеу жұмысы олардың физикаға байланысты ғылыми немесе техникалық қызметке одан әрі кәсіби қатысуын қамтамасыз ететін бір жаңағы үлкен зерттеу жұмысы болып табылады. Жақсы, назар салып тыңдағандарыңызға рахмет.